Е, бой, бір өте керемет машинам бар өзімде. Поршені алып алдым, Ламборгиниді алып алдым. Бір бұлардың қанша жүрсем де, дым бір кайфына кіре алмай жатырмын. Бір нормальный бір мужиктарға арналған бір машина болмасам, чё-то ішім пысып кетті мен мына машиналардан уже деген. Қатты жүрем, осылайынан бәріне мақтанып жүрем, үйтіп жүрем, бүйтіп жүрем. Кәдімгідей шаршап кеттім, ё-моё, енді не істесем болады екен? Енді барып бір керемет бір. А давай біз бүгін гелик сатып аламыз, а? Гелик деген алып көрмедім, әйтеуір бәрібір жамандай береді. Соны бір алып көрмесем, мынау деген, қарашы, мынау базар жоқ жүреді, базар жоқ жүреді, бірақ дым бұдан кайф ала алмайсың. Е, бір как будто бір қыздардың машинасы сияқты. Бір өзімді бір басқа бір шамалы бай қылып сезінейінші, құрсын. Мен қазір неме звондап жіберейін, өзімнің қызметшіме звондап жіберейінші, барып чё-то барып өзімнің финансовый жағынан общать ететін андай адамдарым болады ғой, соларға звондап жіберейін мен. Так, тезірек звондап, одан кейін оларға звондап болғаннан кейін оларға айтуым керек қой енді мен қазір: «Е, давайте маған гелик алып қой, сосын сол гараждан барып алып кетемін», — деп. Ё-моё, дәл сөйтіп айтып қойсам, бір өте бір керемет болатын сияқты, иә. Е, дұрыс, дұрыс, дәл сөйтіп айтқаным бәріне де дұрыс болар. Кәне, ал мен былайынан біртіндеп ашайын, оған мен енді сообщение жазып жібере салайын енді бүйтіп почтамен, біртіндеп. Так, біртіндеп қана сообщение жазып жіберейін. Так, так, қаяққа барамыз? Так, чик, чик. Осылай, міне, қоя. О, о, міне, жазып болдым. Енді не істесем болады екен? Енді шамалы күтейік, енді өзінің ответі бола ма екен, ответі болмай ма екен? Шамалы түнге дейін ба осы жерде тұра тұрайын ба или понтоваться етіп жүре тұрайын ба? Бүгін ешқандай жұмыстарым жоқ, а? Или отыра тұрайыншы, шамалы түн батсын, шамалы көрейін. Ё-моё, шамалы осы жерде аспан қарап, әлем қарап отыра тұрайын. Анау Ньют дей ма, Винют деген ба, соған қарап отыра берейін. Ух, екі, үш, төрт, ух, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, ух, 10, 11, 12, 13, 14, ух, 15, 16, 17, 18, 19, уф, ё-моё. Так, сообщение келген сияқты ғой, иә, чё-то, иә, чё-то сообщение келген сияқты. Барып тезірек енді барып гаражыма барып енді керемет гелигімді алып алайын. Е, ё-моё, базар жоқ. Е, не гелик алып қойды екен, е, ол, а? Тюнингтаған ба екен, әлде тюнингталған емес пе екен? Өте бір қызық болып тұр, е, өзіме де, ә? Не істесем болады екен, е? Барып енді тезірек немді алып, гелигімді алып өзімнің, сонымен бірге вообще понтоваться етіп жүре тұрмайын ба, е? Ой, ё-моё, мына жерім сызып жіберді ма, не істеді анау оңбаған? Е, құрысыншы, зат қой, әншейін ғана зат. Бәріміз басымыз аман болса болды әйтеуір. Тезірек мен гаражыма барып алайын, сол гаражда барып жаймен ғана алатын боламыз, ё-моё. Так, осы жаңа өзімнің менеджеріммен сөйлесіп қойдым. Ол осы жаққа бір жерге қойып кеттім деді, енді білмеймін енді қай жаққа қойып кеткен. Осы менің үйім ғой, иә, мынау менің үйім. Ол қай жерге? Так, примерно осының артына ма қойып кеткен шығар, походу. Опа, на, осы ау деймін да, походу мынау менің үйім. Ал мынау әншейін қойып қойған нәрсем, менің нәрсем дей ма, мына жақ менің, короче, мен, короче, айтты ғой, мен үйімнің артына қойып кеттім, сол жақтан алып алыңыз, бастық деп. Айбой, әдемі екен, ей, базар жоқ, базар жоқ, мықты екен. Тюнингталған ау деймін, е. Енді отырып көрейік енді, бұның іші қалай екен, е? Ема, мынау деген кәдімгідей гелигің деген базар жоқ екен ғой. Мен вообще, мен геликті мен вообще бағаламай жүр екенмін ғой, е. Мынаны қара, ішін деген, ё-моё, мынаны қара, е, мынауын қара, рулі жестко бұрылады. Ема, мынауың да ұшып тұр ғой. Ема, осының алдында мен ана Макенто деген бір каналды қарап едім, оның каналында деген кабан айдапты. Сол кабанды деген базар жоқ скорость айдапты, ё-моё. Ол деген, әрине, оның да видеосы осы видеоның сілтемесінде болады, оны да қарап кетіңдер. Так, ема, давай енді көрейік. Ал, бісміллә. Бұл енді бізде керемет, е, керемет бізде енді не ғой бұл? Ема, гелик, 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 G65, қашыңдар, ей! Жындылар, ё-моё, мыналардың түрі жаман ғой, қорқынышты. Так, мыналарды не істейміз, ей? А, мыналарды кетіріп жібереміз да до конца. Көрейік ал, бұларды енді бір, мен енді қазір бір тура жолға шығып, бұның скорсын, таза скорсын тексеріп көрейін, спидометрмен. Так, так что сендер лайк аямай басып отыра беріңдер және каналға тіркеліп отыра беріңдер, достар. Естеріңде болса, каналға тіркелгендердің, лайк басқандардың ата-аналары мың жасап ауырмай және де ақшаларың көп болып бай болып кетіңдер, достар. Короче, давайте біз давай неге қарай шығып кетейік таза жолға. Ал біз енді мен осы жаңа генерал кімге ағама звондап көшеде бүкіл машинаны тоқтатып тастадым конкретно, достар, сендер үшін. Так что мынаң тезірек скорсын тексеріп алу керек, тест-драйв біздің, яғни Джонни Брат каналынан тест-драйв, яғни біз қазір осыны қазір тест-драйвты көретін боламыз. Ал 1, 2, достар, бұл жаңадан ашылып жатқан канал, так что тезірек жазылып кетіңдер, каналға жазылыңдар, лайкты аямай басыңдар. Давай, давай, 1, 2, 3, давай, ема, давай, ема, анау 60-пен басқанмен не істеді? Ойбай, 200 дейді. Ей, Мерседестің мен фанатымын. 330. Давай, давай, тихо, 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 тихо. 330. Ема! Давай, давай, давай. 372 дейді. Ей, тихо, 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 тихо. Ах, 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 жаймен, жаймен, жаймен. Е, обратно қайтамыз, достар. Мынау деген болмайды мынау. Ема! 330-ға дейін барды. Походу бұл 400-ге дейін барады ау, е. Бұл походу 400-ге дейін барады негізі ше. Бұл негізі 400-ге дейін барады, достар. Бұның негізі бұның күші көп. Ей, геликтер, сила! Давайте, ей, Мерседестер, сила деп кетіңдер, достар. Макенто қаласына, о, Макенто каналында біз кабан түсірген болатынбыз. Оның видеоларының бәрі осы видеоның описаниясында болады. Және де каналда ол осы видеоның описаниясында болады. Ал давай, 1, 2, 3, давай, көреміз. Давай, гелик, не подведи меня. 320, ё-моё, 340, 350, және тихо! Ох, ё-моё! Достар, мен жолға қарап қалдым, нешеге дейін барғанын білмеймін қазір. Видеодан қарайтын боламыз. Бірақ точно нешеге дейін барғанымыз білмеймін. Примерно, бұл ше, бұл примерно дегенде ше, қаншаға дейін басады екен бұл? Болды, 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 тихо, тихо, тихо. Мә, мынау жаман скорсы төмен екен. Ал давай, бісміллә деп. Енді первый лицамен көрейік. Давай ал, бісміллә. 250 кетті. 300 кетті. 320 кетті. 340 кетті. Және, және, және бүйтіп қана қоямыз да. Мына жерді бұрып алайық, достар. Жаймен ғана бұрып аламыз. Және енді басамыз. Давай, кеттік ал, давай. 400, 420 дейді. Ей, қатып қалды мынау. 450 дейді. Ё-моё! Ё! Достар, мен сендерге айтайын, ешқандай мод қосқан жоқпын мен бұған. Просто бұл тюнингталған. Не, бағана біздің менеджеріміз әкеп қойған, осы Джоннидің менеджері әкеп қойған. Ема, мынау конкретно 500 ұстайын деп тұр ғой, ә? Ема, бізде картада, бізде әлі картада деген нормально ашықта жер жоқ қой ше, чтоб нормально жүру үшін. Или мына жер бола ма екен? А? Или осы жер нормально ма? Мына жерде бұрып тұр ғой бізде. Так, примерно осы жерге барып көрейікші қазір ше. Қалғанын білмеймін енді, ё-моё. Так, енді кеттік ал, сол жаққа барып көрейік. БМВ-ның фанаттары болсаңдар да дизлайк баспаңдар. Олардың бәрі маған, достар, дизлайк бассаңдар өте бір нашар сезімде боламыз біз. Воу! Оу, оу, оу! Оу, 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 кетті, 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 кетті. Ох! Ай, блин, достар, мынау шамалы лагать етіп кетті. Өйткені білесіңдер, Бұл GTA 5-те үлкен скоростан нәрсе, яғни мен текстураларды ала алмай жатыр. Уже сразу ала алмай жатқаннан кейін ол қатып, бірінші алып алады да, и одан кейін барып жүре береді, достар. Так что мына Мерседес, Мерседес вообще, достар, офигительный Мерседес екен. Ренжімеңдер, бірақ өте керемет Мерседес екен. Гелик деген вообще базар жоқ екен. Ё-моё, мынаған қалай лайк баспайсыңдар, е? Смело лайк басу керек қой мынаған. Так, достар, біз осымен керемет видеомызды аяқтайтын боламыз. Яғни біз бүгін Джонниге, яғни Джонни өзіне гелик сатып алды. Және де келесі сатып алатын машинасы қандай болсын десеңдер, оны комментарияға жазып отырыңдар. Если BMW фанаттары, если келесі несі, машинасы BMW болсын десеңдер және де BMW-ға кішігірім обзор жасап жібер десеңдер, лайкты аямай басыңдар және де комментарий жазыңдар, каналға тіркеліңдер. Және де, достар, сендермен бірге болған мен, Макент, ойбай, Макенто емес, Макенто, достар, мен бірінші канал, оған да жазылып отырыңдар. Сендермен бірге болған мен, Джонни Брат. Және де, достар, біз бүгін осымен біз керемет видеомызды аяқтайтын боламыз. Аман сау болыңдар, келесі жүздескенше. О, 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 о.